Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Сіздермен бірге мен Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығы Текелі қалалық филиалының оқытушысы Құндыз Кәдірханқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бақ шабама, бап шабама. Грамматикалық тақырып түсіндірмелі салалас, құрмалас сөйлем. Сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен танысып алайық. Жаңа сөздерді оқып, менімен бірге қайталап отырыңыздар. Дұға, дәл келу, діттеген, ежелден келе жату, жайсыз, мән беру, жеке басы, табалдырық, тыйым, түйреуіш, ысқыру, ырым, ырымшыл, ақылға сыймау, арқа сүйеу, кәдеге жарату, сол алақан қышса, жақында ақшалы боласыз. Бірақ оң алақаныңыз қышса, ақша жұмсайсыз. Түнде үй тазаламайды, қоқыс шығармайды. Себебі үйден береке кетеді. Үйде ысқыруға болмайды, ақша болмай қалады. Пышақ жүзімен жатса дұрыстап қойыңыз. Жолға шыққаннан кейін бір нәрсені ұмытып кеттіңіз. Үйге қайтып келдіңіз. Алайда қайта шығарда айнаға қарауды ұмытпаңыз. Жаңа пәтер сатып алғанда үйге алдымен үлкен адам кіру керек. Егер біреудің үйіне бір нәрсеңізді ұмытып кетсеңіз, сол үйге жақын арада қайтып барасыз. Табалдырықта тұрып амандасуға немесе қоштасуға болмайды. Бұл ұрыс жанжалға алып келеді. Бірінші тапсырма. Сөздерді мағынасына қарай тіркестендіріңіз. Мысалы, ырымшыл адам. Тексеріңіз. Ырымшыл адам, ырымға сену, діттеген мақсат, көз тарту, жайсыз жағдай, ақылға сыймау, кәдеге жарату, болжам жасау, мән беру, алақан қышу. Құрметті тыңдаушылар, грамматикалық тақырыбымызға өтейік. Түсіндірмелі салалас, құрмалас сөйлем. Алғашқысында айтылған іс-әрекет, оқиға желісінің мәні кейінгі компонентте сараланып, түсіндіріліп, ашылып отыратын салалас, құрмаластың түрі түсіндірмелі салалас, құрмалас сөйлем деп аталады. Түсіндірмелі салалас сөйлемнің басты ерекшелігі оның компоненттерінің жалғаулықсыз байланысып отыратындығында. Түсіндірмелі салалас сөйлемнің бірінші компонентінің баяндаушы ретінде сол, соншама, соншалық, сондай сияқты есімдіктер мен үстеу сөздер қызмет етіп, екі жай сөйлемді құрмаластырып тұрады. Мысалы, менің ырымға сенетінім сонша, оларды үнемі сақтап жүруге тырысамын. Екінші тапсырма. Төмендегі ойлардың себебін түсіндіріп жазыңыз. Жақсы, дайын болсаңыз, тексеріңіз. Олардың келмеген себебі мынау. Нұрсұлтан Алматы бағыты бойынша ұшатын ұшақ ауа райының қолайсыздығына байланысты 2 сағатқа кешігіп келеді.
Оның қуанғаны сонша, өзінің көшеде келе жатқанын да ұмытып, бар даусымен алақай деп айқайлап жіберді. Асқардың Азаматқа риза болған себебі мынау. Кешегі талқылау барысында Азамат жоба туралы бірнеше жаңа ұсыныстар айтқан болатын. Анасының айтқандарын ол енді ғана түсінді. Жас кезінде ол бұл туралы ойлау әлі ерте деп ойлайтын. Ал қазір ол анасының сөздері шын мәнінде дұрыс екеніне көзі жетті. Артық болмас білгенің. Мақалдың мағынасын есте сақтаңыз. Асан, саған кездескенім қандай жақсы болды. Сенің көмегің керек еді. Жолы болар жігіттің жеңгесі шығар алдынан деген. Иә, айта бер. Қандай көмек керек? Құрметті тыңдаушылар, үй тапсырмасын жазып алыңыздар. Төмендегі жағдайларда не істейсіз? Асығып жүріп сынық ыдыстан тамақ ішіп қойдыңыз. Сізге бір жерге бару керек, алайда далада нөсер жауын жауып тұр. Бір затыңызды досыңыздың үйіне ұмытып кеттіңіз. Құрметті тыңдаушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.